Жалғастырамыз. Қарағанды облысында кеншілер мен металлургтерге жеңілдетілген ипотекалық несие беріледі. Жаңа тұрғын үй бағдарламасы аясында бірнеше қаладағы шахталар мен комбинат жұмысшылары үшін бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінді. Жоба 5 жыл бойы жүзеге асырылады. Жергілікті билік бұл бастаманы отбасы банкімен бірлесіп қолға алған. Несие үстемесі 5%, қарыз бастапқы жарнасыз 19 жылға дейін беріледі. Бағдарлама аясында үміткерлерді көбірек қамту үшін пәтер құны 15 миллион теңгеден аспауы тиіс. Облыста өткен жылы нұрлы жер бағдарламасы бойынша 662 мың шаршы метрдей тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұл шамамен 5 мың пәтер, ал биыл 8 мыңдай пәтер салу жоспарланған. Тізімдерді өзі жергілікті кәсіподақ комитеттері жинақтап, біздің отбасы банкке тапсырады. Сосын жаңа өздерінің қаражаттары мүмкіндіктері бойынша отбасы банкін тексеріп, қаражаттар болса жаңа азаматтар осындай ипотека бүгінгі таңда алады. Ол екінші деңгейлі үйлерден де алуға болады бүгінгі таңда. Бірінші және екінші. Ол тұрғын үй бола ма, жаңа бес қаланың көлемінде ол жаңағы ипотекаға байланысты үй алуға болады мысалы.